Сәлем достар, мінекей бізде IELTS емтиханының бүкіл секцияларымен, яғни бөлімдерімен таныстық. Сіздер видео көру барысында практикалық жұмыстарды орындап, өздеріңіз де бөлек дайындалды деген үміттемін. Ал бүгіннен бастап біз сіздермен жалпы дайындықты бірге бастайтын боламыз, және бүгін біз жаңа сөздерді жаттайтын боламыз. Сөз ол барлық нәрсенің негізі бастамасы болып табылады. Сөздер рейтингтен дұрыс жауапты табу үшін, листенингтен дұрыс жауапты есту үшін қажет. Және де осы сөздер бізге райтингте берілген тапсырманың мағынасын түсініп, спикингте өзіміздің сөздік қорымыздың байлығын көрсету үшін қажет болады. Мінекей байқап тұрғандарыңыздай, IELTS-тың бүкіл секцияларынан да сіздерге барынша көп сөзді білген өздеріңіз үшін өте тиімді. Енді біз өзіміздің сөздік қорымызды толтырып, жоғары балл алуға ниеттеніп дайындықты бастайық. Ал қазір мен сіздермен сөздерді қалай тез жаттап алу жолдарымен бөлісетін боламын. Ең бірінші кезекте ол ассоциациялар мен эмоциялар. Сіздер белгілі бір кітаптан, ағылшынша кітаптан белгілі бір үзінділерді немесе өздеріңіз жақсы көретін өлеңдердің сөздерін жаттап алғансыздар деп ойлаймын. Егер сіз сөздерді тек жаттап қана қоя берсеңіздер, ол сөздерді тез ұмытып қалатын боласыздар. Ал егер сіздерде сол сөздермен белгілі бір ассоциация немесе эмоциялар қалыптасса, онда ол сөзді тез есіңізде сақтап қаласыздар. Мысал айтатын болсақ, падл сөзі ол қазақша аудармасы, оның шалшық су дегенді білдіреді. Сол кезде сіз сол сөзді жаттап жатқан кезінде көз алдыңызға белгілі бір баланың сол шалшық суға құлап қалып, үстінен лай су ағып жатқан елестетсеңіз, ол сол сөзді жаттап қалу сізге өте оңай болады. Және де мысал айтатын болсақ, падл деген орыс тілінде ол құлады деген сөзді білдіреді. Мысалы, падл в лужу деп жаттап қалсаңыз, бір шалшық суға құлап қалды деген секілді. Енді әркімнің өзінің миына ыңғайлы ассоциациялар болады. Солай жаттағанға мен сіздерге кеңес беремін. Үй ішіне сөздер жазылған парақшаларды жабыстырып қойыңыздар. Ваннада, дәретханада және ас үйде жабыстырып қойсаңыздар да болады. Әрдайым тісіңізді тазалаған сайын сол сөздерді есіңізге түсіріп оқып жаттап тұрыңыз. Ал жаттап алған сөздеріңіздің парақшаларын ауыстырып тұрыңыздар. Бірақ сіздер әрқашан өз деңгейлеріңізге ыңғайланғандарыңыз дұрыс. Яғни бірден көп сөзді жабыстырып тастамай, өздеріңізге керекті белгілі бір сөздер жабыстырып, бірақ оны күнде жаттап жүріңіздер. Және де сөздерді контексттерден алып жаттағандарыңыз жөн. Ол үшін Merriam-Webster немесе Oxford Dictionary деген секілді сөздіктерден қандай контекстте сөзді қалай қолдану керектігін көріп біле аласыздар. Мінекей, мынау Merriam-Webster сөздігі. Мысал ретінде мен exquisite сөзін алдым. Сөздікте бұл сөз қалай талданған екен? Көріп тұрғанымыздай, мұнда ең алдымен сөздің жалпы мағынасы түсіндіріледі. Ал кейіннен бұл сөз қалай түрленетіні жазылған екен. Яғни ол сын есімнен бөлек жалғаулар жалғанып, түрлену арқылы үстеу және зат есімде бола алады. Одан бөлек сөздің синонимдер және антонимдер тізбегі берілген. Кейіннен әр синонимнің қайсысы дұрыс нұсқасы болатыны түсіндіріліп, толықтай жазылған. Және сөздің контекстте, яғни сөйлемде қалай қолданатындығы жазылған. Сөздерді әрдайым жаттап, әрдайым оларды қайталап жүріңіздер. Және де мен сіздерге Memrise қосымшасын, яғни приложениясын өздеріңіздің ұялы телефондарыңызға жүктеп алуға кеңес беремін. Себебі онда керекті сөздердің барлығы бар. Достар, осы Memrise қосымшасын өздеріңіздің ұялы телефондарыңызға Google Play-ден немесе App Store-дан жазып алуларыңызға болады. Жүктеу тегін. Келесі ол жұрнақтар мен префикстер. Яғни ағылшын тілінде көптеген сөздер дәл осы жұрнақтар мен префикстер арқылы қолданылады. Және де сіздерге осы көптеген жұрнақтар мен префикстерді жаттап
алған дұрыс деп ойлаймын. Сол кезде сіздерге сөздердің мағынасын түсіну өте оңайға тиеді. Мысал айтатын болсақ, ан жұрнағы ол белгілі бір сөздің керісінше мағынасын береді. Мысалы, comfortable, uncomfortable, яғни мұнда ыңғайлы comfortable, ал uncomfortable ол ыңғайсыз деген мағынаны білдіреді. Және достар, мен осы видеоның астына сіздерге екі кітап пен бір сөздер жазылған парақша, яғни тізбекті тіркеп қоятын боламын. Егер сіздердің бос уақыттарыңыз болса, ондай болған жағдайда кітапта берілген тапсырмаларды орындағаныңыз өздеріңіз үшін өте пайдалы. Міне достар, осы кітаппен жұмыс жасағандарыңыз өздеріңізге өте пайдалы. Мұнда мынадай тапсырмалар берілген. Артынан өздеріңіздің алған білімдеріңізді тексеру үшін тест те берілген. Егер уақыттарыңыз болса, онда міндетті түрде осы кітаппен жұмыс жасаңыздар. Ал егер сіздердің уақыттарыңыз тығыз болатын болса, онда vocabulary'дағы берілген сөздерді жаттап алыңыздар. Және де кітаптың соңында берілген сөздерді, яғни мына сөздерді жаттап алыңыздар. Және достар, менің сіздерге беретін жеке кеңесім, барлық сөзді бірнеше күнде жаттап алмаңыздар. Емтиханға дейінгі күндеріңізге осы берілген сөздерді біркелкі қылып бөліп, солай жаттағандарыңыз тиімдірек деп ойлаймын. Мінекей достар, бүгін біз сіздермен IELTS емтиханына керекті сөздерді жаттауды бастайтын боламыз, бастадық та. Ал сіздер менің берген кеңестеріме құлақ асып, үйде дайындық кезеңін тиімді пайдаланыңыздар. Келесі видеода біз грамматикамен жұмыс жасайтын боламыз. Бүгінге менің айтатыным осы. Келесі видеода кездескенше.